Жақында Алматы қаласы Вайнақ мешітінде Жетісу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің ұйымдастыруымен өрттің алдын алуға арналған іс-шара өтті. Алматы қаласының Жетісу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері мешіт қызметкерлерімен бірлесіп өрт қауіпсіздігін іс-шаралар өткізілді. Алматы қаласы Жетісу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері өрттердің алдын алу мақсатында бізді көп қазір біздер көпшілік жиналатын жерлерде, мешіттерде, сауда үйлерде және тағы басқа мектептерде біз осы жаңа агитация профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жылу маусымының басталар мерзімі алыс емес. Жетісу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері ұйымдастырған акцияның мақсаты да сол. Өрт қаупі әсіресе белең алатын жылы маусымы кезінде мешіт жамағатын одан сақтанудың ережелерімен таныстыру. Жер сілкінісі кезінде мысалы үшін және де үй жағдайларда қауіпсіздік ережелерін сақтау үлкен маңызы бар. Біз осындай шараларды Жетісу аудан бойынша мешіттерде өткізуге әрқашан да дайынбыз. Қасиетті жұма күніне тұспа-тұс келген акцияға жамағат көптеп жиналды. Құлшылық үйіне келген әрбір адам өрттің неден болатындығын, оның қаупі мен қатері турасында төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлерінің өз аузынан естіді. Мешітте жамағаттардың жұма намазының алдында жамағаттарды алдын ала өрт қауіпсіздігі салдарын түсіндіру, неден өрттер болып жатқанын, қандай себептер әкелетінін соны түсіндіріп жеткізіп отырмыз. Осы біздің мешітте өрт қауіпсіздігіне қарай акция өтіп жатыр екен. Соны сіздердің барлықтарыңызды мынау алдағы уақытта жылу мерзімі келе жатыр. Сол үшін сіздерді өрт қауіпсіздігінен сақтануды шақырамыз. Акция соңында мешіт жамағатына өрттен сақтанудың ережелері жазылған ескертпе парақшалары таратылды. Айдос Ақмырза, Думан Дәулет Бағұлы, Асыл Арна.